Жаңа еңбек кодексінің жобасына қатысты пікірталас азаятын болды. Қоғамның назарын аударған құжат Нұр Отан партиясы өткізген жиында талқыланып, дау тудырған тұстары шешілді. Ең бастысы, жұмыс уақытынан тыс кезде атқарылған қызмет үшін төленетін үстемақы мәселесіне нүкте қойылды. Демалыс, мереке күндері және түнгі уақытта жұмыс істейтін қызметкерлерге төленетін еңбекақы бір күндік жалақыдан кемінде 1,5 есеге көп болуы тиіс. Бұл ұсынысты денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы және кәсіподақтар ұйымы қолдады. Енді құжат үкіметке жіберіледі. Елбасының жарияланған 5 халықтық реформасы, оған байланысты ұлттық жоспар 100 нақты қадам, осының аясында қазір парламентте бірнеше заңның жобалары қаралып жатыр. Соның ішінде ерекше тек қана сол белгілі бір сала емес, жалпы қоғамның көңіл аударып отқан үлкен заң жоба, ол еңбек кодексінің жаңа редакциясы. Бүгін арнайы осындай партияның алаңында өздеріңізбен бас қосып, осыны тағы да пікір алмасып, осы бір шешім қабылдау үшін мен соны шақырып отырмыз. Жиында айтылғаны тағы бір жаңалық, енді ер азаматтар 55 жастан зейнетке шыға алады. Бірақ бұл химия өнеркәсібінде қызмет ететін жұмысшыларға ғана қатысы бар өзгеріс. Егер жұмысшы 55 емес 63 жасқа дейін еңбек етемін десе, оған да әрине рұқсат. Азаматтар 8 сағат жұмыс істеу керек күніне, аптасына 40 сағаттан аспау керек. Барлық жаңа жұмыс берушілер әрбір азаматқа жұмыс орнына дұрыс жұмыс условиясы деп айтамыз, оның қауіпсіздігін сақтауы керек. Өз уақытында еңбек демалыстарын беру керек. Еңбек демалысының күндері 24 күннен кем болмауы керек.